Ол да біздің тағдырымыз үшін де, тағдырды түсінген адам үшін ол да бір маңызды істердің бірі. Тағдырды түсінген адам оны тереңнен түсінеді. Кейбір адамдар үй сұрайды. Үй бере гөр, Алла үй береді, бірақ та сол үйге кірген кезде ол өмірден озып кетіп жататын жағдайлар болып қалуы мүмкін. Немесе көлікке қол жеткізгенде соның салдарынан бір пәлелерге душар болып қалуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан біз жаңағы сұраған кезде Алла Тағаладан сұраған кезде Аллахым бізге қайырын бере гөр. Біз кей кезде бір мәселелер болады, ол нәрсеге біз қол жеткізе алмай қалдық деп іштен қынжылып қатты өмірден түңілуіміз мүмкін. Бәлкі де сол нәрсеге біздің қол жеткізбеуіміз біз үшін үлкен бір жақсылық болып тұруы мүмкін. Өйткені сол нәрсеге қол жеткізу арқылы біз үлкен бір апатқа душар болайын деп тұрған шығармыз, біз білмейміз. Сондықтан біз ондай жағдайда тағдырды білген адам жаңағы бұның Алла Тағала бізді сақтап тұрған шығар, қорғап тұрған шығар деген сияқты жүрегін тыныштандыра біледі. Бұл дүниедегі ең үлкен бақыт деген не дейтін болса, адамның жан тыныштығы. Адамның жаны тыныш болған кезде ол адамдар айтып жатады ғой, бақыт деген не дегенде әртүрлі баламалар да айтып жатады. Мен айтқан болар едім, бақыт деген нәрсе жүректің тыныш болуы. Қандай дәулетті болып тұр, балаң ауырып жатса немесе тағы бірдеңе дұрыс болмай түсе жүрегің тыныш болмайды, ұйқың қашады. Ал ондай болатын болса тағы да сол сияқты өмірдегі бар нәрсе дұрыс болғанда ғана жүрегің тыныш болады. Ал жүректің тыныштығы ол Алланың қолында. Ондай болатын болса жүрегіміз тынышты болу үшін біз байланысымыз Алламен өте күшті болу керек. Дұрыс түсініп қалыптасып болу, тағдырды дұрыс білмеу де адамның жан азғантай өмірі, адамның өмірі азғантай жылдам өтіп кетеді. Сонда көп деген адамдарды қарап отыратын болсаң, уайыммен, сары уайыммен өмірлерін өткізіп жатқанды көрген кезде қабат деген ай. Дінді білсе ғой, тағдырға иман келтірсе ғой, бұндай азғантай өмірдің әр сәтіне ләззат алып үйренетін еді ғой деген сияқты жаңағындай бір ойлар келеді. Осы мына 2008 жылы жалпы әлемдік дағдарыс болды ғой. Дағдарыс кезінде бәленбай жаңағы 12 миллиард долларлық жаңағы мүлкі бар бір немістің миллиардер байы, ауқатты адам 8 миллиард долларынан айырылыпты. Сонда әлгі адам мен болды өмір сүре алмаймын, мен қиянат еттім деп жаңағы жерде темір жолды жаңағы пойызға түсіп өлген. Сонда алып қарасаңыз бұл адамның сол уақыттағы тағдырына сенбегендіктен, Алладан әр нәрсе жақсылық пен жамандық Алладан деп білмегендігінің кесірінен болып тұр ғой. Әлбетте ол көрдіңіз бе, былайша айтқанда дәрменсіздік, ақылдың дұрыс жұмыс істемегендігі, дұрыс қалыптаспағандығы. Әйтпесе мына жарық дүниені көріп отырудың өзі үлкен бір бақыт түсінген адам үшін. Бұл дүниеде жаңағы ағайын туысқан бала шағасының арасында отырудың өзі үлкен бір бақыт. А бізде көптеген адамдар жұмыстан шықты ма екен дейді де сол сары уайымға салып ақыры жүре жүрегі ауырып жаңа дүниеден қоштасып кетіп жататын жағдайлар болып қалғанын естігенде таң қаласың. Ал ол негізгі өмірдің мақсаты мағынасы емес қой. А көптеген адамдар солардың істеген істерінің ең төменгі дәрежесіне жетудің өзін арман қылып жатқан адамдар көп. Ондай болатын болса дінді білген адам ол ең жүрегі тыныш бақытты адам болады. Мысалы үшін Иса алейхиссалам үйленбеді, бірақ та ол ең бір бақытты адам болды. Кейбір жаңағындай бақытсыз деп айта алмайсың, кейбір адамдар болды, ұрпақтары болмады, бірақ дінді білгендіктен ол Алла тағаланың сынақ екенін біліп жаңағындай Алла тағаланың қалауынан басқа ештеңке болмайтындығын түсінгендіктен ол өзін бақытсыз сезінбеді. Сол сияқты адам баласы сен бақытсыз өзіңді қандай сары уайымға салумен ол тығырықтан шыға алмайсың бәрібір. Өйткені бүкіл тағдыр ол Алланың қолында, Алланың құзыретінде. Одан сен өзің жаныңды қинағаннан басқа ештеңе таппайсың. Ондай болатын болса сен жаныңды табудың негізгі жолы Алла Тағалаға өзіңді тапсыру. Тапсыра отырып еңбек қылу, тәуекел ету. Тәуекел ету. Рахмет. Және хабарласқан көрерменіміз бар. Сұрағын сұрай беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жұмағыңды қабыл болсын бүгінгі. Менің бір сұрағым бар еді. Менің қазір осы сақал қойып жатыр балалар, жастар. Залға беттерін жауып жатыр әйелдер, келіншектері. Сонда олардың айтып жатқан сөздері бізге тек қана жұбайымызбен жақсы тұрсақ, әке шешенің тілін алу деген, әке шешені тыңдау, немесе құрметтеу деген Құранда жоқ деді. Соған қалай қарайсыздар, айтып көресіз ба?
Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жақсы бір сұрақ қойдыңыз. Енді ол, иә, қазіргі кездегі үлкен бір мәселе, жаңа әртүрлі ағымға кету мәселесі. Бұдан шығудың ең үлкен жолы осы тұрғыда көріп отқан көрермендерімізге айтатынымыз, міндетті түрде дінді білу ол жаңағы имамдарға немесе белгілі бір мешітке барушы адамдарға ғана тиісті міндет емес. Кез келген адамға міндет. Қазіргі заманда тіпті ол одан сайын қажет болып тұр. Неге дейтін болса, біз жаңағы әртүрлі ағымдарға кетпеудің негізгі үлкен бір жолы дұрыс сауаттандыру ұрпақтарымызды. Адам өмір болғаннан кейін өмірде әртүрлі қиыншылықтарға кезіккенде ол жан тыныштығыңыз дейді, оның жолыңыз дейді. Сол уақытта ол оны дінде екенін біледі. Адамның жаны оны өз бүкіл болмысы соған қарай бұрлайды. Біз қазақта өзі айтады, ауырмаған адамның Алла менен ісі жоқ дейді. Кейін кезде бос кезде біз жүре береміз мәңгілік өмір сүретін сияқты. Бірақ бір жағдайға душар болған кезде адам Алланы іздейді. Сол уақытта ол теріс ағымға кетпес үшін оған біз дұрыс сауаттандырып отыруымыз керек. Кез келген ата-ананың міндеті, имамдардың міндеті, кез келген зиялы азаматтардың міндеті, кез келген ата-ананың міндеті, кез келген көршінің міндеті ол дұрыс сауаттандыру. Дұрыс дінді үйрету. Егер ол дұрыс дінге үйретіп қоятын болсаңыз, ондай болатын болса ол еш уақытта адасуға жол бермейді, қандай жағдай болатын болса. Ал егер де жаңағы бауырымыздың айтқан сияқты ата-ананы сыйламау деген жоқ, Құдай сақтасын. Ең үлкен міндеті адамның Аллаға ғибадат құлшылық қылғаннан кейін ата-ананы сыйлау. Құранда Алла тағала айтады, түф деп айтпа дейді. Түф деп айтпа деген сөздің өзі ең кішкентай бір түф деп айтуға болмайтын болса дауыс көтеруге. Оған бір жаңағындай көңіліне қаяу келетін бір сөздерді істер жасау ол тіпті одан сайын тыйым екендігінің бұл дәлелі. Оған керісінше қуанту, оның разылығын алу, батасын ала білу ол ең үлкен парыз міндет. Қандай ғибадат құлшылық жаса, атаның саған қарсы болып ренжіп тұратын болса, сен онымен дұрыс қарым қатынас жасамасаң, бұның барлығы былай айтқан кезде түкке жарамсыз болады, Алла тағаланда сауапсыз болады. Өйткені ата-ананы сыйлау ол Алланы разылығы, ата-ананың разылығы Алланың разылығы. Ата-ананы ренжіту ол Алла тағаланы ренжіту деген. Туған туысқанмен, көрші қолаңмен, ағайын туысқанмен, өзің отбасыңмен, бала шағаңмен, оның барлығының бір нәзік түсімен, даналықпен, парасаттылықпен көңілін таба білу, солардың алдында өзіңді сыйлатып құрметтете білу ол кез келген саналы адамның міндеті. Ал егер сені біреу сыйламай жататын болса, бетіңнен алып жататын болса, онда сен одан көрме, өзіңнен көр. Оған дұрыс тәрбие бермегеніңнен көр. Міне көрдіңіз бе, біз тағдыр мәселесінде балаларымызға итеріп, көршілерімізге итеріп, келіндерімізге итеріп, біз сөйтіп жаман үйреніп алғанбыз. Ал негізі сіз басынан бастап өзіңізді дін бойынша ұстай білсеңіз, өзіңіз әртүрлі даналық жолдарын қолдана білсеңіз, онда сіздің тағдырыңыз да мамырақай болады, мамыражай болады иншаллах. Баракелла рахмет, және хабарласқан бір көрерменіміз бар екен. Сұрақ сұрай беріңіз. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Бүгінгі қасиетті жұма барша мұсылман баласына құтты болсын. Әмин. Біздердің жұмыстарыңызға Аллах тағаланың берекесі болсын. Әмин. Жаңа мен қояйын деген сұрағым, сіздер жаңа бір мысал айтып өттіңіздер, немістің миллиардері туралы. 12 миллиардың 8 миллиардын жоғалтып 4 миллиард алған деп пойыздың астына түсірген. Солай ма? Иә, айта беріңіз. Аха. Соны сұрайын дегенім, бәрін білуші болатынды да болғанды да білуші Аллах тағала болғаннан кейін бәріміздің тағдырымыз алдын ала жазылатын болғандықтан кейін ол адамның да тағдыры әуелде жазылып отырмап па еді? Осындай сенің 12 миллиард ақшаң болады, оның осындай жоғалтқан уақытта сен пойыздың астына өлесің деген секілді ол тағдыр енді әуелде өздері адам туылмай тұрып жазылып қояды дейміз ғой. Жақсы. Осыған дұрыс бір ашығырақ түсініп көрсеңіз. Жақсы, жақсы бір сұрақ ағама. Ағаның сұрағына тағы бір кіріспе бір сұрақ қойсам, жалпы тағдыр жазылған кезде солай болсын деп жазыла ма, міне жаңа 8 миллиард долларын жоғалтсын өлсін деп жазыла ма, әлде солай болатынын Алла тағала алдын ала біліп осылай болады ғой деп жаза ма? Енді тағдыр мәселесіндегі жаңағы ағамыз сияқты, егер сөйтіп сұрағы дұрыс, Алла разы болсын, бірақ та егер сөйтіп соны тереңірек ары қарай қазбалай беретін болса, ол адамды адастырып жіберетін сұрақ. Өйткені бұған терең кіруге болмайды. Бірақ біз білетініміз, мысалы үшін Алла тағала рабымыз адамның тағдырын жазды. Бірақ та оны осылай жазды екен, осылай жазды деп ешкім дөп басып айта алмайды. Бірақ Алла тағала рабымыз адамның тағдырын жазғанда оның бір мысалы, жаңа өзіңіз айтқан сияқты, Алла тағала әр адамның қалай өмір сүретінін біледі. Алдын ала біледі. Алдын ала біледі. Ғайып сондықтан, ол Алла тағала өзі бүкіл әлемді ешбір кемшіліксіз жаратып отыратын болса,
Бүкіл, мысалы, адам ой жүгіртіп қарайтын болсаңыз, мына жаратылыстардың барлығы адамның санасынан тыс, адамның ойы қамти алмайтын үлкен жаратылыстар тұр. А ондай болатын болса, біз олар Рабымызды түсіну оған біз өте дәрменсізбіз. Алла Тағала бүкіл нәрсені қамтиды оның ілімі. Одан жасырын ештеңке жоқ. Ол олар Рабымыз жаратқанда тағдырды. Ол оның барлығын білуші. Ол қандай-қандай самал жасайтынын түгелін біледі Алла Тағала. Бірақ адамға оны мәжбүрлемейді. Мысалы үшін ұстаздар бір сыныпта отырған шәкірттерге біреу жақсы оқып ататын болса, оны білет, ол мынау жақсы алады. Біреу сабақ оқымайтын болса, мынау емдеханнан нашар өтеді деп ұстазы білет. Иә. Иә. Сол сияқты олар Рабымыз енді бұл мысал бізге түсінікті болу үшін айтып отырмыз. Алланың алдындағы мысал ол өте жоғары, оған ой жетпейді жаңа айтқанымыздай. Бірақ дегенмен бізге түсінікті болу үшін жаңағы ұстазы біліп, сен екі алатын дейтін болса, шәкірт оған долданып ашуланады. Ондай болатын болса, ол емдеханға дейін оны еркіне береді. Емдеханда болғанда сол өзінің ісіне байланысты нәтижесін көреді. Сол сияқты Алла Тағала олар Рабымыз да олардың өзінің ісінің қандай болатындығын біледі, оған мәжбүрлемейді. А бірақ олай екен деп біз оған да тағы бір жаңағындай бүкіл нәрсені Алла Тағала менің маңдайыма жазды екен, енді болды, енді осылай болады. Біреу келеді мысалы, имам ағзамға бір күні бір кісі келіп айтқан екен, мен сізге үш сұрағым бар, соған жауап бере аласыз ба? Соның бірі, енді уақыт созбайын деп екеуін айтайын. Біреу айтады, Алла Тағала шайтанды оттан жаратты ғой. Иә, жаратты. Онда тозақта от отқа қалай зиян тигізеді?